Баршаңызға сәлем. Каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін мама екеуміз өте жұмсақ, үлпілдек өзгеше булочка пісіреміз. Ол үшін бізге осы заттар қажет. Алдымен осындай ыдысымызды дайындап аламыз. Және де ыдысымызға жылы суымызды құямыз. Жылы сүтімізді құямыз. Жұмыртқамызды саламыз. Және де үстіне шекерімізді саламыз. Осындай шай қасықпен тұз саламыз. Үстіне сұйық майымызды құямыз. Одан кейін сары майымызды саламыз. Үстіне дрожжімізді саламыз. Және де барлығын жақсылап араластырып аламыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін алдын ала електен өткізілген ұнымызды саламыз. Сосын жақсылап тұрып қамырымызды илеп аламыз. Арасында түйіршік болмау қажет. Міне, қамырымызды жақсылап тұрып иреп алдық. Енді бетін жауып, ашығанын күтеміз. Қамырымыз ашыды. Бетін ашып, қамырымызды жаятын жерімізге кішкене сұйық майды құйып, қамырымызды ыдыстан түсіріп, 8 немесе 9 бөлікке бөліп дөңгелетеміз.
Дөңгелетіп болғаннан кейін бетін жауып тағы да көтерілгенін күтеміз. Кемінде 10 минут тұру керек. Көтерілген қамырды дөңгелектеп тұрып жаямыз. Осылай жақсылап тұрып жайып аламыз. Дөңгелектеп жайып болғаннан кейін бетіне ерітілген сары майды жағып, үстіне шекер себеміз. Шекерімізді сеуіп болғаннан кейін пышақпен ұзыншалап видеодағындай кесеміз. Кесіп болғаннан кейін қамырымызды қиғаштап формаға келтіріп ораймыз. Енді дайын болған булочкаларды табаға саламыз. Табаның астына пергамент қағазын төсейміз. Булочканың бетін жауып, тағы да 10 минут көтерілгенін күтеміз. Булочка көтерілді. Осылай әдемі болып көтерілуі керек. Көтеріліп болғаннан кейін жұмыртқаның сарысын бетіне жақсылап тұрып жағамыз. Осы аралықта әсерпешімізді немесе духовкамызды қыздырып аламыз. Алдын ала қыздырылған пешімізге 180 градуста 20-25 минутта пісіріп аламыз. Булочкамыз пісті, өте дәмді болып шығады, жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Қолдауларыңызға рахмет.